Ассаламу алейкум, құрметті достар. Біз бүгін Айгерім Мамырова және мен Исали Муса жазбаша атты бағдарламаға келіп отырмыз. Бағдарламаң шарттары. Сіздердің комментарийларыңыз арқылы біздер сол бейнебаянды және де қандай бейнебаян екенін табуымыз қажет. Ендеше сәттілік. Сәттілік. Жанат Әлімжанова. Мен басында сүндет тойма деп қалдым. Кішкентай баланы көтеріп алыпты. Жазира Байырбекованың тұсаукесер. Төре нұрым дейтін емес па? Клип шық ма? Жоқ, клип жоқ. Клип жоқ па? Келесі комментарияға көрсетіп бола ма? Динара Атагелдиева. Қазақтың алты бақанын құрып, шапанмен қарсы алса болмады ма? Басқа ұлтқа үнді дәстүрін дәріптегенін түсіне алмадым. Үнді мен білмеймін. Асиви Махмуди емес па? Келесі жазбаны оқып көрсек. Жарқын Закенов. Орыстар қазақша сөйлеңдер, қазақ тілі сәнде. Бұл бейнебаянды сонда әртүрлі ұлттардың несін түсірген ба? Сонда ұлт бұрға? Үнді болса, орыс болса. Сие Махмудидің бейнебаян емес пе сол? Жоқ деп отырмын. Айтып қойдық па? Төртінші жазбаны оқып көрсекші. Чоу Юньфат. Мойнына гүл тақасын көшеге сиырлар жіберіп қойу керек еді. Мәссаған, мойнына гүл не? Гүл асып қойған деймін, не? Бұл гүл таққан болып тұрғы, бір мойнына гүл тағып, көшеге сиырлар жіберіп қойу керек еді. Ырысбек Аташтың клиптері емес пе? Олай болса, көп сөз бе? Бизнесінде көшек. Әлі тасқа дейді ма? Түсініксіз болып кетті ғой. Адиль Рахимов. Теперь надо, чтобы Тарзан с Аишей спели. Бүркіт пен Айша ма? Бүркіт пен кім ғой? Орыс. Королева ма? Наташа Королева мен. Ұнаттым бір көріп қылықты дұз. Жанымды әпсізде шынықтыңыз. Тынысты тарылқан бұл сезімді. Шалғайық бізде түсініп дұрыс. Ау жегіз болайсыз асықпаныз. Шен сезімнен әлі қашықтамыз. Құтықтайын дұрыс. Жеңіз біздікі, общий. Достық жеңді дейді. Достық жеңді. Көп-көп рахмет, достар. Осымен біздің жазбаша атты бағдарламамыз аяқталды. Сіздермен болған. Мен Исали Муса. Және Айгерім Мамырова. Көріңіздер, бағасын беріңіздер.